Ал, біраз жүріңіз. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн. Бүгін біз так Ақкентте 30 үйдеміз. Бұл жерден біздің үлескерлеріміз Арайлым ханым мен Нариман мырза үй алған. Мына үйде бір. Нариман мырза, құтты болсын. О, Қош келдіңіздер. Кішкентай, салам алейкум. Қане, о, көрсетші мынау қолыңдағы. Қане, көш көрейін. Кіріңіздер. Нешінші этаж? Бесінші қабат. А? Бесінші қабат. Ұста. Кіресіздер ма? Кіріңіз. Бұл біздің үлгі, үлкен кісі. Так, лифт бар екен. Мінекей, лифтпен қазір бесінші этажға көтерілеміз. Сейтқазы жоғалады. Ұстап тұр, бала. Кел. Бесінші этаж, иә? Бесінші қабатқа көтереміз. Бала. Үй бесінші қабатта. Нешінші қабат? Үй немесе Бисмиллахиррахманиррахим. Бисмиллахиррахманиррахим. Ал шашын шашуыңызды. О, шашын шашамыз. Құтты болсын айтып. Балалар. Нариман. Нариман мырза. Нариман мырза, үйіңіз құтты болсын. Рахмет, рахмет, тиіңіздер. Әрдайым осындай тату, тәтті. Бисмиллахиррахманиррахим. Ой, ой, жинаңдар. Ойбай, жинаңдар. Шашу. Жұғысты болсын. Шашу. Ә, күшті. Бөлмелер түсіресіз. Міне балкон бар ана. Мына жақ. Балконды кухня ашып қойса болады. Балконы мінекей. И кухнясы мінекей. Кәмпит жинап алайық. Мынаны А, ашып жібересіз ба? бұзғандар жоқ. Аха. Мына жерге жылыстап да. А, бір бөлме қылып тастайсыз ба? Детский қылып жіберіп. А, детский. А, мына жерде бөліп, детский, а мына жағы кухня қалады да, и зал. О, күшті. Мына жақта утеплять етеміз. Мына жерге өзі бір нәрсе киіп кетеді ғой. Детский, детский кладовка. Не? Бір жауып жібересің ғой енді. Көшіп келіп, күшті болады. Ойбай, мынаны жинап алайық. Они вот совместно Не совместно. Мына жерде Міне осы квартира бәріңізге жұғысты болсын. Улучшенный планировка, бір бөлме. Нариман мырза мен Арайлым ханымның бүгін үйлеріне келіп, үйді көзімізбен көріп кетіп жатырған жайтымыз бар. Бәріңізге жұғысты болсын. Осымен эфирді аяқтаймыз.